Елімізде кәсіпкерлік саласын дамытып отырған шетелдіктерден С5 визасын талап ету қаншалықты қисынды? Инвесторлардың кейбірі тіпті аяғынан тұрғызып қойған кәсібін тастап, елден кетуге бел буып отыр. Бұл туралы Шымкентте өткен алқалы жиында айтылды. Атамекен кәсіпкерлер палатасы мен сыбайлас жемқорлыққа қарсы комитет бірлескен жиында тағы қандай мәселе көтерілді? Тілшіміз айтады. Шетелдік инвесторлар Шымкентте бұдан әрі қалғысы келеді ме? Аймақтарда кәсіпкерлік саласын дамытамыз деп жүргенде елдегі үшінші мегаполисте өткір мәселе осы болып тұр. Өйткені салық органдары тарапынан шетелдіктерден талап етілетін салық визасы қомақты инвестиция тартып отырғандарды тығырыққа тіреп тұр. Құрылыс саласына 22 миллион доллар инвестиция салып отырмын деген түрік кәсіпкері егер мәселе тез арада шешілмесе елдегі бизнесін жиыстырып кері кетіп қалатынын жеткізді. Салық органдарынан менде виза S5 жоқтығына байланысты сотқа талап арыз келді. Шынымды айтсам, мен Қазақстан тарапынан бір тиын да көмек алмаймын. Барлық қаражатты Түркиядан тартып отырмын. Оны тексерсеңіздер болады. Салықты уақытылы төлеп тұрмын. Мен ескерткім келеді. Егер бұл мәселе шешілмесе, мен осында салып отырған қаражаттың барлығын алып кері кететін боламын. Өйткені мен халықаралық деңгейде жұмыс істейтін адаммын. Соттасып жүруге ниетім де, уақытым да жоқ. Алғаш 2021 жылы көтерілген бұл мәселе біршама тыншып қалғандан, ол кезде 40 шақты компания осындай түсінбестікке тап болған, енді қайта көтеріліп жатыр. S5 визасын жалпы талап еткен дұрыс па, бұрыс па деген сұраққа жауап жан-жақты ізделді. Пікір әр алуан, айтуларынша салықтағылар көші-қон заңына иек артуда. Бірақ бұл заңнама 2012-ден бері бар, не 10 жылдан бері ешкімге бір наразылық тудырған жоқ, неге бүгін екенін сол үлкен сұрақ болып тұр менде. Неге 10 жылдан бері бұл виза бар, неге ақыры бизнес иммигрант визасы талап етілетін болса, онда закон о образовании юридических лиц фирмаларын ашу заңнамасында неге өзгерістер 10 жылдың ішінде енбеген? Ол да сұрақ. Екі заңда коллизия болып тұр. Жеке кәсіпкерлерді тіркеу бағытында, ол жаңа әділет департаменті бар ғой, сол бағытта, яғни бұл визаның керектігі жоқ көрсетілгенде, ал миграция бағытында заңда бұл визаның керектігі көрсетілген. Яғни біреуіне қарамайшылық кеп тұр, біз бұны жемқорлықты жаңа тәуекел деп анықтап алдық, яғни бір жағынан бір мемлекеттік орган керек деп айтып жатса, екінші жағынан керек жоқ деп жатса, бұл кісі біздің кәсіпкерлер, жаңағы инвестиция келіп жатқан кәсіпкерлер шетелден келіп жатқан, бұларға бір кедергі келіп жатыр, әкімшілік кедергі. Атамекен кәсіпкерлер палатасына шетелдік іскер азаматтардан түсіп жатқан шағым аз болмай тұрған секілді. Палата өкілінің мәліметінше елімізге сырттан келетін 57 елден виза талап етілмейді, сондықтан салықтағылардың бұл талабы қисынсыз деп санайды. Этот вопрос в курсе. Бұл мәселеден барлық органдар хабардар. Өте өзекті мәселе. Тезірек шешімін таппаған жағдайда шетелдіктер елді тастап кері кетіп қалады ма деген уайым бар. Инвесторлардың кетуі еліміздің беделіне де нұқсан келтіреді, әрі экономика үшін де тиімсіз. Жиында сондай қытайлық кәсіпкерлердің мәселесі де көтерілді. Кезінде жергілікті кәсіпкер мен бизнесін біріктіріп 50 миллион доллар қаржы салған Қытай жағы аяққа тұсаудың көптігіне наразы. Амираж жауапкершілігі шектеулі серіктесіне қатысты мәселе көтеріп отырмыз. Біздің кәсіпорынның салыққа қарызы бар. Біз оны төлеуге келісіп, қарызды жауамыз деп отырмыз. Бірақ олар сонда да сотқа арыз беріп, қайта тіркеуімізді жарамсыз деп таныды. Сондықтан салық органы үшін қарызымызды төлей аламыз ба, жоқ па, бәрібір оны жарамсыз деп таниды. Бізде дәл қазір осындай қиындық болып тұр. Алқалы жиында көтерілген мәселе аяқсыз қалмақ емес. Жиналғандар шетелдіктерден аяқ асты қайта талап етілген S5 визасында республикалық деңгейде бірлесе шешеміз деп тарқасты. Айзат Үрбеқызы, Нұрғазы Жүніс, Астана Таймс, Шымкент.